Арқалы қаласында 2 жыл бұрын қайта жан біткен тереуеңдеу зауытының жұмысы тағы тоқтап қалды. Осы кәсіпорынға шикізат дайындайтын тері қабылдау орны мен тігін цехі да жабылды. Сөйтіп шағын шаһардағы 40 шақты адамды жұмыспен қамтып отырған жердегі жұмысшылардың бәрі жұмыссыз қалды. Ұзақ жыл қаңырап тұрған арқалықтағы тереулеу зауытын қайта жаңғыртуға 600 миллион теңге инвестиция тартылған еді. Айына 30 мың шаршы метрге жуық былғары дайындалатын. Дайын өнімнің негізгі тұтынушылары Ресей, Украина және Өзбекстан елдері болды. Ішкі нарықтың үлесі 13% ғана. Зауыт жұмысының тоқтауына сыртқы сұраныстың төмендеуі себеп. Жылдың аяғына шейін бір басқа да бір инвесторлармен жұмыс жүргізіп жатыр. Келесі жұмыстарын біздің тараптан да жаңағы үміттің өзінің басшысы да сол бір инвесторлармен келісім шартқа отырамыз ғой деп ойлаймыз. Қазір келісу жұмыстары жүргізіліп жатыр.